Бай әке, кедей әке. Бай ата-аналар балаларын неге үйретеді? Кедей ата-аналар балаларын неменеге үйретпейді? Арнау. Бұл кітап балалардың ең басты оқытушылары, бүкіл әлемдегі ата-аналарға арналады. Әрине, бұл кітаптың өз оқырмандарын желілік маркетингпен тікелей сауда немесе электрондық сауда саласында табыс табу жолында жүрген адамдар арасынан табары сөзсіз. Көптеген жанның ақша сауаттылығын қажет ететіні белгілі. Әлемдік бестселлерге айналған осы кітап сол мәселені шешудің нақты құралы екендігін сатылым тиражының өзі айқындайды. Алғыстар, бір мезетте сонша адамдарға қалай рахмет айтуға болады? Әрине, ең алдымен осы кітап үшін менің өмірімде өте маңызды рөл атқарған екі әкеме және махаббат пен сүйкімділікке үйреткен анама рахметімді айтамын. Дегенмен, осы кітаптың жазылып шығуына тікелей ықпал еткен азаматтарға ризашылығымды білдіремін. Солардың ішінде жұбайым Кимге, онсыз менің өмірім толыққанды болмаған болар еді. Ол менің отбасымда және бизнесімде серіктесім болды. Онсыз мен өз өмірімді көз алдыма елестете алмаймын. Кимнің ата-анасы Уинни және Билл Мейрамдарға осындай қыз өсіріп тәрбиелегендері үшін рахметімді айтамын. Осы кітаптың шашылып жатқан бөлімдерін бір жүйеге келтіріп, жинақтап, басып шығаруға атсалысқан Шерон Лектерге, оның жұбайы Майклге заңдылық мәселелері бойынша кәсіби кеңес, көмегі және олардың балалары Филипп, Шеллиге және Рикке қосылып атқарған жұмыстар үшін алғысымды айтамын. Кіріспе. Мектеп баланы әлемнің нақтылы жағдайларында өмір сүруге дайындай ма? Жақсы оқы, жоғары бағалар ал, сонда ғана сен үлкен жалақылы және көптеген жеңілдіктері бар жұмыс табасың деуші еді менің әке-шешем. Олардың негізгі мақсаты бізге апамыз екеумізге университеттік білім беріп, келешекте табысты болуымыздың мүмкіншіліктерін қамтамасыз ету болатын. 1976 жылы мен бухгалтерлік іс бойынша мамандық алып шықтым. Флорида университетін қызыл дипломмен аяқтадым. Ата-анамның арманы орындалды. Олардың үлкен жоспарларына сәйкес мені бір ірі бухгалтерлік фирма жұмыс қалды. Сөйтіп, менің алдымда қызмет басқышымен жоғары көтерілу жолдары және зейнетке ертерек шығу мүмкіншілігі тұрды. Менің жұбайым Майклдың да өмірі маған ұқсас болатын. Біз екеуміз де табыстары қарапайым, еңбекке аса құрметпен қарайтын отбасыларында өстік. Майкл да қызыл диплом алды, бірақ 2 рет алдымен инженерлік, содан кейін заңгерлік, оған Вашингтонда құқықтық патентпен айналысатын беделді заңгерлік фирмада жұмыс атқару ұсынылды. Оның келешегі айқын және ашық тәрізді. Бәрімізде ол қызмет бабында үлкен лауазым мен үлкен мансапқа жетеді деген нық сенімде болатынбыз. Шындығында біз екеумізде айтарлықтай мансапқа ие болдық, бірақ соңында барлығы да мүлдем біз күткендей болмай шықты. Әртүрлі себептермен біз жұмыс орындарымызды бірнеше рет ауыстырдық. Енді фирма келешекте бізге үлкен зейнетақы төлемейтін болады. Біздің зейнетақы қорымыз тек қана өзіміздің жеке салымымыздың мөлшері бойынша өсетін болады. Майкл екеуміздің жанұямыз тамаша. 3 сүйкімді балаларымыз бар. Қазір осы кітапты жазып отырған уақытта екеуі колледжде оқиды, ал үшіншісі жоғары класс оқушысы. Балаларымыз үлкен білім алып шығу үшін көп қаржы жұмсадық. 1996 жылдың бір күнінде ұлдарымның біреуі мектептен өте ренішті оралды. Ол оқудан шаршаған, оның барлығы оны тойдырған сияқты. Келешекте ешқандай да маған қажеті жоқ сабақтарды оқуға мен уақытымды неге босқа өткізуге тиіспін дейді. Ол ренішті түрде. Мен көп ойланбастан, егер де сенің бағаларың жаман болса, сені колледжге қабылдамайды ғой дедім. Онда мені қабылдай ма, әлде қабылдамай ма, мен бәрібір бай боламын деп қарсылық білдірді. Егер де сен колледжді бітірмесең, онда сен жақсы жұмыс таба алмайсың, дедім мен сәл қорқынышпен. Ал жұмыссыз сен қалай байисың? Бұл жөнінде қашанғы қайта айта беруге болады, деді ұлым көкесінде күлкімен басын шайқап. Менің айтқан аналық ақылым,
оның тарапынан ешқандай қолдау таппады. Дегенмен, ұлым өзінің еркіндігіне қарамастан әрқашан кішіпейіл және сүйкімді бала болатын. Мама, деді ол, енді оны таңдауға менің кезегім келді. Сен уақыттан қалыс қалып қойып отырсың. Жан жағыңа қарашы. Ең үлкен байлар біліміне байланысты бай болмайды. Майкл Джордана мен Мадоннаға қарашы. Тіпті Билл Гейтс Гарвард университетін аяқтамаса да, Microsoft'ың негізін құрып, жасы 40-қа толмаса да, қазір Америкадағы ең бай адам. Ал бір бейсболшы оған ақылы кем деген айдар тағылса да, жылына 4 миллионнан астам табыс табады. Біз көпке дейін үнсіз қалдық. Сонда менің түсінгенім, мен ұлыма баяғыда өз әке-шешемнен естіген ақылымды айтумен болған екенмін. Бізді қоршаған әлем өзгерген, бірақ ой өрісіміз, бірер кеңестеріміз ескілікті деңгейде өзгеріссіз қалған. Біздің балаларымыздан басқа жақсы оқу, жоғары баға алу, табыс кепілдігі емес екенін ешкімде байқамайтын тәрізді. Мама, деді әрі қарай ұлым, мен сендер сияқты жұмыс істегім келмейді. Сендер жақсы табыс табасыңдар, және біз жақсы үйде тұрамыз. Егер де сенің айтқаныңды тыңдасам, онда мен де сендер сияқты өмір сүруім керек. Себебі үлкен салықтарды төлеп отыру үшін әрдайым көп және одан да көп жұмыс істеуім қажет. Ең соңында қарызға белшемнен батамын. Біздің дәуірімізде тұрақты жұмыс болмайды. Жұмыстан босату мен қысқартудың не екенін мен білемін. Соңғы кезде университет бітірушілер сенің кезеңіңдегі жалақыны кем алатындығын тағы білем. Мысалы, дәрігерлер, олар бұрынғыдай көп табыс таба алмайды. Мемлекет немесе компания зейнетақысына сенімділікпен қарауға болмайтындығын да білемін. Маған осындай көптеген күрделі сұрақтардың барлығына жаңа жауаптар қажет. Расында оныкі шындық еді. Оған жаңа жауаптар қажет болса, маған да сондай қажет еді. Менің іздегенім осы еді. Менің жұбайым Майклге Роберт Кийосакидің ақша ағымы атты тақырыпта жазылған жаңа үйрету ойынның ұнағаны соншалықты, біз екеумізде осы үлгінің сынақтан өтуіне ат салыстық. Бұл іске жергілікті университеттің бірінші курсында оқитын 19 жасар қызымды шақырдым. Ол келуге келісімін берді. Сынаққа 15-ке жуық адам қатынасты. Оларды 3 топқа бөлдік. Майклдікі дұрыс еді. Маған нақ осындай оқыту жүйесі қажет. Шындығында, сынақ барысында біз күтпеген, аңғармаған көптеген жағдайлардың барлығын көрдік. Әсем безендірілген ойын тақтасы алдымызда тұрды. Ол Monopoly атты ойын алаңын еске түсірді. Бірақ мұнда тақтаның орта кезінде әсем әшекейленген егеу құйрықтың суреті бейнеленген. Monopoly атты ойыннан айырмашылығы мұнда 2 жол бар. Ішкі және сыртқы ойынның мақсаты. Ішкі жолдан, яғни онымен қозғалуды Роберт егеу құйрықтың жүгіргісі деп атайды. Шапшаңды сыртқы жолға шығу болып табылады. Роберттің пайымдауы бойынша шапшаңды жол байлардың өмірдегі нақтылы жағдайларда табыс табу тәсілдерінің үлгілерін көрсетеді. Егеу құйрық жүгірісіне Роберт мынандай сипаттама береді. Егерде сіз сауатты және жұмысты көп істейтін қарапайым адамның өміріне үңілсеңіз, көптеген заңдылықтарды байқайсыз. Мысалы, дүниеге бала келеді, содан кейін ол мектепке барады. Әке-шешесі қуанышты, себебі ол жақсы бағалар алады, колледжге оқуға түседі. Колледжден кейін мүмкін ол институт немесе аспирантура бітіреді. Одан әрі оның өмірінің келешегі қалай жоспарланғаны бойынша тұрақты жұмыс істейді. Ол оны табады, мүмкін дәрігер, заңгер болар, әскерге немесе мемлекеттік қызметке барады. Ол табыс таба бастайды, кредиттік карточкалар алады, сөйтіп сатып алу мүмкіншілігі туады. Балада ақша пайда болса, әрине ол алдымен өзі теңдес өзімен қатар жастардың әртүрлі ойын сауықтарына қатынасады. Олармен кездеседі, танысады, аяғы үйлену тойымен аяқталады. Қазір ерлермен қатар әйелдерде жұмыс істейді. 2 табыс бұл тамаша. Жас жұбайлар өз өмірлері мен жетістіктеріне қуанышты келешектері ашықта және айқын. Олар үй, машина, телевизор сатып алуды, теңізге барып демалуды, балалы болуға шешім қабылдайды. Олары жүзеге де асырылады. Бірақ
Ақша көп және одан да көп қажеттілікті талап етеді. Жас жұбайлар бұл үшін көп жұмыс істеулері керек екенін көріп, бұдан да екпінді жұмыс атқаруға тырысып, қызмет бабында жоғары көтеріліп және үлкен жалақы алуға тырысады. Еңбек ақылары көтеріледі, бірақ балалары дүниеге келеді. Енді оларға үлкен және кең үй қажет болады. Жұбайлар одан сайын көп жұмыстар атқарып, сөйтіп тәжірибелі кадрларға айналады. Олар жаңа мамандық игеріп, одан зор табыс табу мақсатында жаңадан оқуға түседі. Олар тіптен 2 жұмыста істейді, табыстары өседі. Ал сонымен қатар табыс салығы да және де қозғалмайтын мүліктің олардың жаңа үйінің салығы да өседі. Зейнетақы қорының жарнасы артады. Тағы сол секілді және тағы басқа сияқты. Олар үлкен еңбекақы алады, бірақ ақшаларының қайда кетіп жатқандарын қайран қалады. Содан кейін олар өзара қордың акцияларын емденеді және кредит карточкаларына бакалей тауарларын сатып алады. Балалары 5-6 жасқа келеді. Енді оларды оқыту және өздерінің зейнетақылары үшін қаражат жинау қажеттілігі туады. Сөйтіп 35 жыл бұрын өмірге келген бұл бақытты жандар енді өмірлерінің қалтаң уақытында егеуқұйрық жүгірісінің тікелей қатынасушылары болады. Аяғында олар компанияларға, мемлекетке оған салық төлеп және алған кредиттері мен қарыздарын өтеу үшін банкке қызмет етеді. Осындай жағдайдан кейін де өз балаларын оқыңдар, жақсы баға алыңдар, содан кейін жақсы жұмыс немесе жақсы орын табыңдар деп ақыл кеңес береді. Олар осылай ақша жөнінде ештеңе де білмейді. Сөйтіп өмір бақи жұмыс істеді. Олардың орнына осындай жұмыс істеуші ұрпақ келеді. Сөйтіп тарих қайталана береді. Міне, егеуқұйрық жүгірісі деген осы, деді Роберт. Шапшаң жолға шығудың жалғыз тәсілі нақтылы іс барысында өзіңізді бухгалтерлік істің және инвестициялаудың, яғни қаржы салу білгірі екеніңізді дәлелдеу қажет. Ал бұған үйренудің күрделі сабақтардың бірі болып саналады. Мені дипломды әрі тәжірибелі бухгалтер, ревизор ретінде таң қалдырғаны Роберттің осы сабақтарда талдауды әрі зерттеуді өте тартымды және қызғылықты ұйымдастырғаны болды. Оқудың қызғылықты ұйымдастырылғаны соншалық қанша уақыт өткені ұмтылып, біз егеуқұйрық жүгірісі жолынан қалай шығудың ретін бар ынта-жігерімізбен ойлап тырысу үстінде өзіміздің оқушылар екенімізді тез ұмытып кетіппіз. Үйрету ойынын келесі сынағы ретінде менің қызыммен сөйлескен қызықты әңгіме болды. Біз бұрынды соңды еш уақытта мән беріп қарамаған мәселелер бойынша пікірлестік. Маған қаржы есептерінің негізінде білім алған бухгалтер ретінде бұл ойынға ойнау жеңіл еді. Сондықтан қызыма және біздің үстелдегі басқа да ойыншыларға белгісіз жағдайларды түсіндіруге мен де уақыт жеткілікті болды. Мен бірінші және яғни сынақшылар ішінде жалғыз сол күні шапшаң жолға шыққан адам болдым. Ойын 3 сағатқа жуық созылса да, мен 50 минутта аяқтап шықтым. Біздің үстелде банкир, компания иесі және компьютер программист отырды. Мені осындай адамдар үшін өте қажетті бухгалтерия және инвестициялар жөнінде аз білетіндіктері қатты ойландырды. Менің таң қалғаным, сонда бұлар нақтылы жағдайларда өздерінің қаржы жұмыстарын жүргізеді. Менің 19 жасар қызым үшін бұл қағидалар қаншалықты қиын екенін түсіне алам. Ал одан 2 есе үлкен егде адамдар үшін ше. Егеуқұйрық жүгірісі жолынан шыққаннан кейін мен 2 сағат бойы қызымның және өздері сауатты әрі жаңа байып келе жатқан адамдардың ойын сүйегін қалай тастап және пишканы қалай қозғайтындықтарын қарап отырдым. Әрине ойын барысында олар біраз жаңалықтарды білді. Ол тамаша. Бірақ екіншісі сол ересек адамдардың бухгалтерия мен инвестициясының әліппесін білмеушіліктері еді. Табыс және шығыс жөніндегі есептердің, сондай-ақ баланс есебінің бір-бірімен байланыстылығын үлкен қиыншылықпен аңғарды. Олар активтерді сатып алып және сата отырып әрбір мәміле оларға ай сайын қанша пайда табуларына ықпал ететіндігін қиыншылықпен естеріне түсірді. Сонда менің ойыма келгені, қаншама миллиондаған адамдар өмір бойы қаржы тапшылығымен күресуде болады. Оның басты себебі бұған оларды ешкімді үйретіп оқытпаған еді.
Құдайға шүкір, мынау ойын үстел басындағыларды қайткенде жеңіп шығушылыққа ынталандырып отыр. Роберт ойында аяқтағаннан кейін бізге оның қорытындысын талқылауға 15 минут уақыт берді. Компания егеріне ойын ұнамады. Ол өте қынжылулы. Маған мұның қажеті қанша, деді ол қатты дауыспен ашуланып. Мен бұларды білу үшін бухгалтерлерді, заңгерлерді және банкирлерді аламын, деді. Оған Роберт былай деп жауап берді. Ал сіз сол бухгалтерлердің арасында көп кедей адамдардың бар екенін аңғардыңыз ба? Сол сияқты банкирлер, заңгерлер және брокерлер арасында да көп кедейлерді де аз емес, деді. Олар көп біледі және олардың дені ақылды, білімді адамдар, бірақ көпшілігі бай емес, баю тәжірибелері жоқ. Себебі біздің мектептерде бай адамдардың нені білетіндіктері жөнінде оқытпайды. Сондықтан нақтылы жағдайларда олардың кеңестеріне құлақ салып үйренген жөн. Бірде сіз жұмысқа бара жатып автокөліктер тосқанына тап боласыз. Оңға қарап солардың ішінде сіздің бухгалтеріңіздің бар екенін көресіз. Сіз солға қарайсыз, тағы да бухгалтеріңізді көресіз. Бұл сізге бірдеңені аңғартама? Компьютер программисі ол да ойынды құптамады. Мен мұндай оқыту бағдарламасын сатып алуға мүмкіншілігім бар, деді, бірақ банкир онымен келіспеді. Мен мұның бәрін өткенмен мен бухгалтерияны айтам, деді ол. Бірақ оны тәжірибеде пайдалана алмадым. Енді мұны қалай істеу керек екендігін түсіндім. Мен егеу құйрық жүгірісі жолынан сатылып шығуға міндеттімін, деді ол. Бәрінен бұрын қызымның сөзі мені таңғалдырды. Маған ойын өте қызықты болды, деді ол. Мен ақшаның шындығында қалай жұмыс істейтіндіктері және оны қалай салу керектігі туралы көп жағдайларда түсіндім. Тағы қосып айтқаны. Енді мен өзіме мамандықты жалақысы мен жеңілдіктерінің көптігінен емес, солардың ішінен өзіме қажеттісін ғана таңдап алуды білемін. Менің кластас құрбыларым сияқты келешектегі жұмыс зейнетақы туралы ойлар мазаландырмайтын болады. Бұл жолы Робертпен ойын соңында сөйлесуге менде мүмкіншілік болмады, бірақ біз келесі жолы кездесуге уәделестік. Мен Роберттің осы ойын арқылы адамдардың қаржы туралы ой өрістерін кеңейтуге үйрету екенін түсіндім. Сондықтан оның жоспары туралы көбірек білгім келді. Келесі аптада біз күйеуіміз екеуміз Роберт және оның әйелімен бірге түстендік. Мұндай жағдайда біздер бірінші рет кездессек те бұрыннан ерте таныс адамдардай сезіндік. Әңгіме барысында көптеген жағдайлар бойынша ортақ пікірлес екендігіміз анықталады. Біз көп мәселелер бойынша пікір алыстық. Соның ішінде спорт, театр, білім беру саласы және әлеуметтік экономикалық жағдайлар туралы әңгімелестік. Сонымен қатар әлемдегі болып жатқан өзгерістер, американдықтардың көпшілігінде қартайғанда өмір сүру үшін қажетті ақшалай жинақтарының жоқтығы, ал зейнетақы қоры мен денсаулық сақтау жүйелерінің дәрменсіз жағдайлары туралы пікірлесіп әңгімелестік. Сонда менің балаларыма мен сияқты 75 миллион қатарларым үшін зейнетақы төлеуге тура келе ме деген ой келді. Біз халықтың зейнетақы қорына сенушілігі қауіпті жағдай екенін түсіне ме екен деп әңгіме қылдық. Робертті ең алдымен Америкада және барлық әлемде байлар мен кедейлердің арасындағы болып жатқан арақашықтықтың үнемі өсуі қатты толғандырады екен. Бұл кәсіпкер ақшаны оңтайлы салып пайдалану арқылы барлығына өз қолын өзі жеткізіп, бүкіл жер шарын аралап, 47 жасында жұмыс істеуді тоқтатқан кісі. Бірақ ол қазір жұмыспен тағы да айналыса бастады. Оның басты себебі мен сияқты өз балаларының келешегі туралы халықтың арасында үлкен алаңдаушылық бар екенін сезінуі еді. Ол әлем өзгергенін, ал оқу жүйесінің ескі қалыпта қалғанын біледі. Роберттің сөзі бойынша, балалар жылдар бойы ескілікті мектептерде қажетті жоқ сабақтарды оқи отырып, сөйтіп әлде қашан ескірген әрі дүниеде жоқ, ортада өмір сүруге дайындала бастайды. Қазіргі кезеңде балаға мектепке бар, жақсы бағалар ал және тұрақты жұмыс іздеңдер деушілік ақыл кеңестің ең қауіпті түрі дегенді жиі айтады Роберт. Бұл ескі кеңес әрі
Ең жаманы, егер сіз Азияда, Европада, Оңтүстік Америкада не болып жатқанын білсеңіз, онда менен кем алаңдамаған болар едіңіз. Бұл нашар кеңес. Себебі егер де сіз балаңызды қаржы соққыларынан қорғағыңыз келсе, онда ескі тәсілдер мен ережелерді пайдалану керек. Ол өте қауіпті деп есептейді Роберт. Оның ескі ережелер дегенінде не астар бар екенін білгім келді. Мен сияқты адамдар, сіз ойнайтын ережелер бойынша ойнамайды деп жауап берді ол. Қайсы бір корпорация бір кезде штат кестесін қысқартса не болады? Адамдарды жұмыстан босатады, дедім мен. Отбасылар жапа шегеді, жұмыссыздық көбейеді. Ал корпорацияның өзімен не болады? Әсіресе егер ол ашық акционерлік компания болса, штаттың қысқартылуы жарияланғанда акциялардың құны жалпы өседі деп жауап бердім мен. Егерде компания өзінің өндірістік шығынын автоматтау немесе жұмыс күшін қысқарту арқылы азайтса, ол нарыққа ұнайды. Бәрі дұрыс, деді Роберт. Ал акцияның бағасы өскенде, мен сияқты адамдар, яғни акция ұстаушылар байи бастайды. Басқа ережелерді пайдалану керек дегенде айтпағым, бағыныштылар ұтылады, компания иелері және инвесторлар ұтады, деді ол. Роберт жұмысшысы мен жұмыс берушінің айырмашылықтарын суреттей отырып, сонымен қатар өз өмірін басқарушылықты білумен немесе оны басқаруды біреуге тапсырудың айырмашылығының қандай екенін айтып берді. Бірақ көптеген адамдарға неге бұлай болатындығын түсіну қиын, дедім мен. Олар мұны тек қана әділетсіздік дейді. Сондықтан да балаға жақсы білім ал деумен ғана шектелушілік әбестігіс. Біздің мектептердегі білім беру жүйесі сіздің балаларыңызды осындай өмірге дайындап шығарады деп жобалаушылық ақымақтық. Олардың әрқайсысына тағы бірдеңе қажет, тіпті басқа білім керек және осындай басқа ережелерді білу шарт. Ақша ережелерінің байлар ойнайтын түрлері және халықтың қалған 95% ойнайтын қалыптасқан ережелері бар. Халықтың осы 95% бұл ережелерге мектепте және үйінде үйренеді. Міне, сондықтан балаға жақсы оқы және жақсы жұмыс істеуге кеңес берушілікпен ғана шектеушілік қауіпті іс. Алдағы кезеңде балаға кең көлемді білім керек. Қазіргі білім жүйесі оны бере алмайды. Бір класста қанша компьютер бар, мектептерге қанша қаржы бөледі, оның маған керегі қанша? Өзі білмейтін сабақтарды мектеп балаға қалай оқытады? Егер сіз өз ақшаңызды пайдаланудан қорықсаңыз және оны білмесеңіз, мектеп бермеген білімді ата-аналар өз балаларына қалай береді? Баланы бухгалтерлік іске қалай үйретуге болады? Оған ол қызықсыз болмай ма? Ал оған инвестиция жөнінде не айтуға болады? Мен осыдан кейін балаларымды қорықпай қимыл жасаңдар деп айтудың орнына ақылмен, оймен әрекет етіңдер деп оқытуға бел будым. Өзіңізбен әңгімелескен мәселелер бойынша баланы ақшаны және басқаларын білуге қалай оқытуға болады деп Роберттен сұрадым. Өзің түсінбеген, білмегенді балаға үйрету де ата-анаға жеңіл болу үшін не істеуге болады? Бұл жөнінде мен кітап жаздым деп жауап берді ол. Ол кітап қайда? Менің компьютерімде. Бөлшек тараулар бойынша бірнеше жылдан бері сонда жатыр. Кей уақытта бірдеңелерді қосамын, бірақ бүтіндеп жинақтап бір кітап қылып шығаруға қолым тимеді. Бұл кітапты жазуда ең алдымен менің бестселлер болған кітабым шыққаннан кейін ғана бастадым, дегенмен ақыры аяқтай алмадым. Сол жинақталмаған күйінде жатыр. 12 шындық еді. Алайда бұл кітаптың жинақталмаған тарауларын оқып шығып, оның пайдалы екенін түсініп, біздің аумалы төкпелі заманымызда басқа адамдарда таныстырып бөлісу керек деп шештім. Сөйтіп, бұл кітаптың қос авторының бірі мен болуым жөнінде Робертпен келістік. Оның ойы бойынша балаға қаржы туралы қандай білім қажет деп сұрадым мен. Ол баланың өзіне байланысты Роберттің өзі туралы айтқаны. Бала кезінен бай болғысы келген және бақытына орай ондай бай адам кездескен. Ол екінші әке ретінде үлкен ынтамен оны оқытуға кіріскен. Роберттің тағы қосып айтқаны, күнделікті өмірде адамдармен және қаржылық қарым-қатынасқа үйренудің маңыздылығы мектептегі білімден кем емес. Ал енді осыдан әрі қарай Роберттің екі әкесінің тарихы туралы оқисыз, бай және кедей. Сонымен қатар
өз өмірі бойынша барлық білетіндеріне қалай қол жеткізді, не оқыды, неменеге үйренді, солар жөнінде де мағлұмат аласыздар. Екі әкенің арасындағы айырмашылық аса маңызды. Ақыры бұл кітапқа толықтырулар енгізіп, бір тұтас жинақтап және редакциялаған мен едім. Егер сіз бухгалтер болсаңыз, кітап негізінде алған біліміңіз бойынша пікір таластыруға асықпаңыз, Роберттің теориясын қабылдауға тырысыңыз. Әрине, ол көп жағдайларда жалпы қалыптасқан бухгалтерлік негіздердің біраз қағидаларын күмәнді қылып көрсетеді. Дегенмен нағыз инвесторлардың өз шешімдерін қалай талдайтыны жөнінде құнды мағлұматтарды қамтиды. Біз өз балаларымызға мектепке бар, жақсы оқы және жақсы жұмыс табу керек деген кеңестерімізді көпшілік жағдайда қалыптасқан дағды бойынша айтамыз. Бұл қашан да солай болған. Роберттің әңгімесі мені таң қалдырды. Оны екі әкелер тәрбиелеп және екі әртүрлі мақсатқа қол жеткізуге ынталандырған. Оқымысты әкесі корпорацияда жұмыс істеу керек деп кеңес берген. Бай әкесі корпорацияны емден деп ақыл айтқан. Біріншісіне де екіншісіне де білім қажет, бірақ мүлдем әртүрлі дәріс алуға тура келеді. Роберттің оқымысты әкесі оның ақылды адам болып өсуін қолдаған. Бай әкесі ақылды адамдарды қалай жалдап алуды білу керек деп үйреткен. Роберттің туған әкесі Габайя штатының білім беру министрлігінің басшысы болған. Роберт 16 жасқа толғанда әкесінің егер сен жақсы оқымасаң, түбінде жақсы жұмыс таба алмайсың деп қорқытуға оған ешқандай да әсер етпеген. Бала сол уақыттың өзінде корпорацияда жұмыс істемейтінін, керісінше корпорацияны емденетінін білген. Роберттің өзі айтқанда, егер де оған бір дана әрі табанды мектеп мұғалімі кездеспегенде, ол колледжге де оқуға бармаған болар еді. Ол бірден капитал жұмсаумен айналысқысы келеді. Дегенмен жоғары білім алудың қажеттілігін түсінеді. Бұл кітапта келтірілген қағидалар мен тұжырымдар өте батыл және қазіргі ата-аналардың көпшілігі үшін бұрын естімеген және білмеген жаңалық. Олардың кейбіреулеріне онсыз да балаларын мектепте ұстаушылық оңайға түсіп жүрген жоқ. Бірақ заман өзгеруде. Сондықтан жаңа батыл ойлар мен қимылдарға даяр болу керек. Балаларды келешекте біреулер үшін жұмыс істеуге оқыту, үйрету, оларға өмір бойы үлкен салықтар төлеп, қартайғанда өте аз мөлшерде зейнетақы алып өмір сүру үшін берілген ақыл кеңес деп түсіну керек. Шындығында салықтар біздің шығындарымыздың ең үлкен баптары. Көптеген отбасылар салықтарды дер кезінде төлеу үшін қаңтардан бастап мамырдың ортасына дейін тегін жұмыс істегенмен пар-пар. Сондықтан осы кітапта жазылғандай жаңа ой пікірлер қажет. Роберттің тұжырымдамасы бойынша бай адам өз балаларын басқа адамдардай оқытпайды. Ол сабақты отбасында, дастархан үстінде жүргізеді. Сіз бұл ой пікірлер туралы балаларыңызбен сөйлеспеуіңіз мүмкін, алайда осы кітапты оқып шыққаныңыз үшін алғысымызды айтамыз. Менің сізге берер кеңесім, ізденісті тоқтатпаңыз, жалғастырыңыз. Менің әрі ана және бухгалтер ретінде айтарым, түбінде жақсы жұмыс табу үшін тек қана оқу керек деген ой пікір ескірген. Балаларға қазіргі заманның жаңашыл бағыт-бағдарларын, ақыл кеңестерін беру керек. Мүмкін мынандай бір пікір ойласуға тұрарлық болар. Мысалы, балаларымызға жақсы жұмыспен қатар өздерінің инвестициялау корпорациясын неге құрмасқа? Мен ана ретінде осы кітаптың басқа ата-аналарға да көмегінің тиенін қалар едім. Ал Роберт әр адамның өз қалауы және ынтасы бойынша бай болуға мүмкіншілігі бар екенін дәлелдеп беруге сенімім мол. Бүгін сіз мейлі кім болсаңыз да, бағбансыз ба, әлде еден сыпырушысыз ба, немесе жұмыссыз ба, оған қарамастан қаржы проблемаларын шешіп үйренуге, сіздің өз отбасыңызды және ағайын туғандарыңызды үйретуге мүмкіншілігіңіз бар. Есіңізде болсын, қаржылық тапқырлық ақша қиындықтарын ақылмен шешудің тікелей жолы. Қазіргі кезеңде әлемде адам баласы түсіне де еңбеген жаңа өзгерістермен кіргізуде. Болашақты болжап айту кімге де болса қиын шаруа, бірақ бір нәрсе айқын, бізді қажайып өзгерістер күтуде. Бізге келешек не әкеледі дегенмен, қандай жағдай болса да бізде таңдап қалап алушылық бар. Абайлап, ақырын әрекет ету, не болмаса өзіңнің және балаларының қаржы қабілеттіктерін айтар едім, даналығын ояту. Шерон
Лектор.